Өңір жаңалықтарына ойыссақ, Қазақстанда атом электр станциясын салу бойынша референдум келесі айда өтеді. Халықты ақпараттармен хабардар ететін өңірлік штаб бір апта ішінде атқарылған жұмыстарын қорытындылады. Толығырақ алдағы сюжетте. Атом электр станциясының құрылысына қатысты референдум алдында өңірлік штаб құрылған еді. Оған 7000-нан астам адам қамтылған. Создана 7 областных мобильных групп. Осы 7 мобильді топтың құрамына 10-15 адам бар. Бұл сарапшылар, барлық деңгейдегі мәслихат депутаттары, елдің жетекші партиялары, қоғамдық бірлестік, жастар. Барлығы халықты референдумның негізгі бағыттарымен қарапайым тілде түсіндіріп береді. Оның артықшылықтары туралы да кездесулер өтеді. Молодежь, спорт, культура. Қазіргі уақытта штаб өкілдері облыстың Шалғай аудандарына барады. Бір апта ішінде олар елді мекендерге, шаруа қожалықтармен, аймақтағы еңбек ұжымдарымен кездеседі. Оның аясында 170-тен астам кездесу ұйымдастырылған. Штабтың қызметі алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Келешекте болаша ұрпағымыз үшін бұл өте таза мынау атмосфераға кір қалдықтар, қоқыстарды лақтырмайтын сондай таза технология. Жалпы осы болған үш жерде кездесуімізде халықтың көзқарасы дұрыс деп айтсақ артық емес, барлығы да қолдап отыр. Ел болашағы үшін осындай маңызды мәселе қаралып жатқан кезде ешкім қалыс қалмауы тиіс. Ең бастысы осы. Одан кейін әрине әркім өз таңдауына қарай таңдау жасайды, өз қалауына қарай, өзінің ой-пікіріне қарай. Бұл ретте енді міндетті түрде атом электр станциясы біздің еліміздің экономикасына ғана емес, бұл энергетикалық қауіпсіздік мәселесінде де өте маңызды дүние. Сондықтан да осындай жаңа энергия көздері бізге аса қажет екенін халық өзі де жете түсініп отырғанын байқадық осы кездесулерде. Айта кетейік, атом электр станциясын салу мәселесіне қатысты жалпыұлттық референдум биыл 6 қазанда өтеді. Мұны мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында мәлімдеді. Қымбат Садық, Юрий Белевский, ертіс ақпарат.